Барлықтарыңа сәлем достар, сен бірге мен Айрықсыздар. Бүгін мен сендерге, яғни, типа выживание түсіремін. Я қазір, блин, окей, мен қазір Майнкрафттың досым азайтқан соң, и мына жақта топор қайда, топор жоқ екен, окей. Онда біз сындыра береміз. Бұрын төрт версиясында, яғни сандықта, бонусный сандық дейді, сол топор жоқ па не? И біртүрлі қойғанда еще. Енді мен неге Ведвар санамна ойнамаймын, типа менде микрофон шыны керек, цвет жаман да. Видеолардың качествосы 320 пиксельде шығады, иә. Енді мына шауып тастаймын, сындырып дей ма, не дейді. Потом мына жақтан біз өзімізге осылай закупаться, мә, рас қуды, короче. Мына жақтан соны төменге түсеміз. Хуй сос. Так, енді біз өзімізге, и так біз өзімізге керекті, яғни ағашты шауып аламыз, иә. Енді выживание түсіріп отырғаныма сіздер ренжімеңдер. Есін жоғары еще аман табылды амал. Криперге жарып кетпесе болды әйтеуір, ой, не, видео бастамай жатты. Сіздер озвучка ма деп ойлайтын шығарсыңдар. Жоқ, жоқ, достар, озвучка емес. Вот, типа, достар, кейде шығып қойған мүмкін, мысалы, өйстіп те. Шығып қойған мүмкін, өйткені, короче, я мен сондаймын, типа, жаймен басамын да экран. Мә, экран емес, құрсын геймпад. Окей, ашуымыз бар дейді. Ашуымыз бар дейді. Окей, қазір мына жақта нормально бізге үй салуға спаун пойнт қояйын. Спаун пойнт. Чё, қазір біз өзімізге өйстіп. Енді верстак болады, бір верстак и верстактан қараймыз заттар. О, чела, чела, ассалаумағалейкум. Итак, біз бүйтіп барып ішінен зат аламыз, короче. Не алуға? Кирка бар екен ғой бізде, да? Как раз жерге түсіп кетуге болады. Енді кішкене болсын тас шығатын жерге келдім. Үстіндегісін қасып қояйық қазір, типа, андай мешает болуы мүмкін да. И достар, мен келесі мысалы бөлімдерінде типа шахта қазамын, андай карьер болады, типа карьерді. Жайлашы! Енді достар, видеоның андай типа сөйлемейтін жерлерімен қиып-қиып тастап жатырмын, иә, енді қиып-қиып тастаймын, короче, да, бүйтіп қойып тастайын, сындырып алайын. Негізінде наушникпен түсірген дұрыс сияқты жалпы. Мен типа көремін. Екі вариант бар, қайсысын таңдайсың? Енді мен мына жақтан, короче, не істеймін? Айтыңдаршы. Болмай, джунгли, кітабы дейсің, күнбағыс. Бамбук мынандай болып өсе ма не? Сындырайық. Мә, кәдімгі сындыру қиын ғой. Ол мына тоғыз ақ па не, үлкен болып өскені. Енді мен бір видеом, хотя бы бір видеомды трендке шығуға бола ма екен? Мә, не етіп кеттім? Осылай түседі екен да. Қарны ашты, басқа ештеңе керек емес. Біз жаңағы жерімізге барамыз. Бері кел, братишка, братишка, бері кел. Братишка. Осылай ұрамын. Өзімізге қазір пеш жасаймыз. Пеш, пеш, пеш қой негізінде да. Печка дейді ғой. Оның дәл міне ана аямыз. Өзімізге мынаны балқытамыз. Жоқ, бүйтейік. Неге балқып кетті мынау, алло? Окей, оған дейін біз мына жақта тұрған ишактарды бүйтіп өлтіреміз бүйтіп. Братишка. Менде қатты жүгірмейді. Сондықтан сені өлтіре алмайтын. Өлтірдім. Секіріп ұрғанда курың кетеді ғой негізінде. Секіріп ұрған не, секірмей ұрған не. Мен етін тасып қалды тамақтың шкаласы. Істеймін енді. Секіріп жүрген тез бе? Жоқ, тез емес сияқты. Қалай қалай. Пісіпті, окей. Пісіп түсінесіз. Бля. Ой, жатшы. Тамақ қалиман бам бим бам. Бля, ұра бермеш. Ой, блин. Наркобарон. Ой, ұрмаш. Білмеймін мен не жасап жатқанымды. Hello, motherfucker. Hello, motherfucker. Окей. Қыпмаз мен. Ей, жарты қыпа қалды. Не істеп жатыр? Өлтіре ме? Құтқаным ғой, прикинь. Өлтірмейді деп отырмын, типа мақтанып өзімше. Окей. Тамақты мен одан неғып пісірдім? Піс, піс, шли, піс, піс, шли, наркобарон. Піс, шли, шли, піс, шли, піс, піс, наркобарон. Істейтін жерде енді артқа кетіп қалмайтын жер. Шли, өседі ғой да. Біз жердің астында тұрамыз. Ничего, годный контент. Ничего, годный контент. Кім зомбилар келсе, годный болады дей ма? А, окей, біз қазір белгі істейміз өзіміз. Типа мына жерде айрос тұра. Сындырып, сындырып тастаймыз. Мен мына киркамен барып жабатын жандырып жіберемін. Ай! Лошад. Ей, братишка, қалайсың? Мұрныңнан бір тиіп жамырай басып. Қараң. Көндере ма отыра алдым. Йо! А мен қазір пылпыласам мына ишакпен. Ой, еба. Өстіп жоғары шығамыз, барлық блогымызды құртып. Осындай PvP әдістерін бүйтіп, типа, осы жерде көрсетсем, басқа қай жақта көрсетемін, а? Ей! Ей! Ивай, айырыс ұтылып қалдың ба, Ивай? Айтам, короче, достар, выживание соңы осы жерден аяқталады деп ойдамын. Хотя бы меч жасап қояйық, потом жерден шығып кетеміз. Меч мына жақтан істейді ғой, да? Әзілдеймін, білемін ғой, достар, білемін ғой. Ajara Guju. Енді сендердің бұған мен Hello, motherfucker. А, вот долбоебы. Айыры сал, достар, давайте, достар, давайте. I believe I can fly. I believe. Келесі кездесеміз, ё-моё. Давайте, достар, келесі кездесеміз. Отвечаю, я, а шумыз бар, еркекпіз.